ата анасы да айтады, мектепте де айтады, ағайын туғанда айтады, бірақ нәтиже практически 0%. Бұлай қарап отырсаң, вообще есі осы адамның тірлігі солай ғой да? Саналы адам деп айтуға болады ма? Жер бетіндегі бірде-бір адам баласының жаман болғанын қаламайды. Ойынпаз болғанын, темекі тартқанын, арақ ішкенін, ұрлық жасағанын, жалқау болғанын қаламайды. Бірақ жер бетінде түрме көп, арақ деген сатылып жатыр, темекі сатылып жатыр, казино, мазинолар ойналып жатыр да. Бұл өте қиын екен. Қаншама философтар бар, қаншама дінбасылар бар, қаншама имамдар бар. Күндіз-түні осыны уағыздайды. Жаман қасиеттен құтылыңдар, жақсы болыңдар. Қаншама Абайдан бастап, Сократ, Платоннан бастап философтар айтып жатыр. Бәрі айтады, жаман қасиеттен құтыл, тек қана ізгілік нәрсе жаса деп. Келісесіңдер ғой. Бірақ нәтиже жоқ десе болады. Кісі өлтірме, ұрлық жасама, қылмыс жасама деп ата анасы да айтады, мектепте де айтады, мешітте де айтады, ағайын туғанда айтады, бірақ нәтиже практически 0%. Бұның бәрін істететін біздің миымыз. Келісесіңдер ғой. Бүйрек, бауыр, шаш, құлақ істетпейді, миымыз істейді. Енді миды зерттейтін ғалымдардың еңбегінің арқасында бұны әп-сәтте тиюға болады. Менің арманым Қазақстанда көз алдың елестетіңдер, бір 10 жыл өтті. Қазақстанның бірде-бір дүкенінде бір штук темекі сатылмайды, бір бутылка арақ сатылмайды, 1 грамм сыра сатылмайды, 1 грамм зиянды сусындар сатылмайды. То есть адамның өміріне зиянды нәрселердің ештеңе сатылмайды. Қазақстанда есікте құлып жоқ, қазақтың бұрынғы даласындағы сияқты. Түрме жоқ, милиция жоқ. Қазақтың даласында милиция болды ма? Қаншама ақшаны игілікке жұмсар еді, полицияға жұмсаған ақшаны. ГАИ жоқ. Осындай мемлекет, мен ойлаймын, реально құруға болады. Тыйым салу емес, саналы түрде адамдар бас тартады. Өзімді өлімге апаратыны, өзіме зиян деген нәрсені мен өндірмеймін де, өзімде мен просто осыны тұтынбаймын деп. Оны қазір біз эксперимент жасаймыз. Қазір 1000 адам оқып жатыр, онлайн офлайнмен. Осы 1000 адам, осы ойлаймын, 2 айдың ішінде осы жаман әдеттердің бәрінен құтылып, басқа саналы адам болып шығады. Мен осы эксперимент. Оны 1000 адамға жасай алсақ, оны 10.000 адамға жасаймыз, 100.000 адамға жасаймыз, арға миллион адамға. 1 жылдың ішінде бүкіл мемлекетте Қазақстанға келгенде бәрі таңғалатын болады. Дүкенге кірсе бір зиянды сусын жоқ, бір штук темекі жоқ, есіктердің бәрі ашық, полиция жоқ, түрме жоқ. Хотя армандауға бола ма? Болады, и жасауға да болады. Ері жігері мықты адам нәпсісін тия алады, және де істеймін деген нәрсесін істей алады. Егер де ерік жігеріңізді жетілдіргіңіз келсе, мен төмендегі сілтемеге кіріп, менің ерік жігер сабақтарымды көріңіз. Екеуіңе темекі тартатындар? Қазір күнде қанша пачка тартасың? Бір пачка 20-сын тартасыңдар да. Кейбіреулер 40 тартатындар бар да. Бірақ көз алдың елестетші. Қазір біз айдың көсінде отырмыз. Атың кім? Ильяс. Ильяс пен Ержан көз алдымыз елестетейік, қиялдай аламыз ба? Айда отырмыз, қарап отырмыз бүйтіп. Таңертең тұрды. Бір адам жер қазып жатыр. Екі аяқты бір хайуан не істеп жатыр екен? Қазды, бірдеңені септі. Суғарды, өсіп жатыр, суғарып жүр. Таңертең тұрады, күндіз суғарады, шөптейді, өсіріп алды әгіні. Енді не істейді екен деп, әгін орды. Орып кептірді. Бұл бір пайдалы нәрсе шығар деп. Кептіргенген өккенен орап алады да, түтін ішіне сорады, сыртқа шығарады. Жаз бойы еңбектенген нәрсесі. При этом қарасаң өкпесі қарайып жатыр. Туберкулез болу, рак болу шанс көп. Саналы адам деп айтуға бола ма? Или болмаса екеуі жұмыс істеп жүр, ақша тауып жүр, маңдай терімен таксовать етіп па, бірдеңе сварка жасап ақша тауып жүр. Соң бір ақшасын бөлігін алып барады, дүкенге барып айтады, денсаулықты өлтіретін нәрсе бар ма? Бар, мынаны тапсаң, тезірек өлесің, тезірек өкпе ауруына шалдырасың. Онда берші маған бір екеуін. Бұлай қарап отырсаң, вообще есі осы адамның тірлігі солай ғой да? Бірақ неге істейді десең, мына маңдайдағы префронтальный кора дейді, адам миы істетіп отырған жоқ, оған хайуан миы істетіп отыр. Да дерьмо собачье. Че, хочешь сказать, мы собачье дерьмо курим? Ол ойлайды, темекі тартқан кезде, бір нервничать кезде, десе, бір успокоиться етіп қалған адам сияқты болады. Солай ғой да? Бір қатты нервничать кезде, онан кейін автомат түрді, кейде нервничать кезде. Шынында не болады? Просто темекі емес, әшейін сөйтіп 2-3 минут сөйтіп терең демалсаң, сенің нервің өзінен өз қалыпқа келеді. Темекінің шындығына түтіннің миға, нервіге ешқандай әсері жоқ. Давай, енді іс жүзінде неме істейсің? Бірінші, миды мәжбүрлей алмаймыз. Миды алдайсың. 10 минут шыдайыншы, 10 минуттан кейін тартайын. Соң 10 минуттан кейін өзің байқамай қаласың, кейде 20 минут өтіп кетеді. Уже бір пачканың орнына 2-3 күннен кейін жарты пачкаға түсесің.
сол минут шыдайын деп. Содан кейін уже сенің жаңағы нейрон арасындағы байланыс кішкене үзіліп, саған созыла бастады. Содан кейін айтасың, енді 10 минут шыдадым ғой, енді 20 минут шыдайық көрейін. Келесі жолы тарта бастаған кезде сағатты қоясың да айтасың, сағат қарайсың, 12-ден 10 минут кетті. Жақсы, 12:30-да тартамын. Келесі тамақына 17 тартамын деп миыңа программа бересің. Содан кейін қарасаң 12:30 емес, уже 1:40 минут қалып қалған. Сөйте ақырын тура осы қарапайым ғана әдетпен тастап кетті. Бұл әдет дегенде әшейін немен емес, миды алдау. Миды тек қана алдау керек. Келе жатқан кезде циркте көрдіңдер ме, ит бүйтіп жүреді арасында, жүгіріп жүреді. Ақылы барғаннан кейін жүгіріп жүреді дейсің ба, бүйтіп айт, сен жүгір деп айтпайды ғой. Алдайды оны, миын алдайды. Бүйтсең кәмпит бере қояды, жүгірмесең кәмпит бермей қояды. Дельфин секіреді. Көрдіңдер ме, дельфин кольцодан секіреді, да? Ақылы барғаннан кейін секіріп жатыр ма? Адамның немесін тыңдап. Жоқ, тура оның да хайуани миы, сенің де хайуани миың. Дельфин келіп мынаны қойып қояды, да? Үстінен өтсе, мына таяқтың үстінен өтсе, тамақ береді. Бұлай кеткеннен кейін тамақ береді, болды. Бірақ нәрсе миды алдау. Бұлай болса сыйлық аласың, бұлай болса түк алмайсың. Тура сол сияқты сен саналы миыңмен, мына санасыз миыңды, 99% біздің санасыз миымыздың әрекетін айтқан емес дейміз. Саналы миыңмен санасыз миыңды дрессировать етесің. Екінші әдіс, темекі тартай бастаған кезде қарсыласпау керек. Бұл мынандай нәрсе екен. Ойдан қашсаң, ол қуа береді. Қаншама итерсең, ол қайтып келеді. Ойламайым десең, келе береді. Ойламайым десең, ол тура көлеңке сияқты. Онымен күреспеу керек екен. Мүлде күреспеу керек. Ой деген бір келіп кетіп жатқан бұлт сияқты. Қазір мынаны ойладық, 10 минуттан кейін басқа нәрсені ойладық. Ой келді кетті, ой келді кетті. Енді көз алдымызға бұлт сияқты елестетеміз. Жаңа темекіні. Бүгін сендер немен алдыңдар менен нұсқау, темек тартпаймыз деген. Темек ойыңда тұр, темек тартпаймын деп халықтың алдында уәде берген, бірақ темек келіп тұр. Прям ішің жыбырлап тұр, қолың жыбырлап тұр, шыдай алмай кетіп бара жатсың тартқың келіп. Бірақ айтасың, оны тартпай ақ қояйын, басқа бірнеке ойлайыншы қазір. Телевизорды ойлайын, бір баламды ойлайын, әкемді ойлайын десең, анау бәрібір анау кетпейді миыңнан кіріп алған бір құрт сияқты. Қарсыласпайсың. Бұл мен емес, бұл әшейін ой. Ойды қабылдау керек, бірақ айтасың, оны істеу істеме менің ырқымда. Мен адаммын, істеу істеме менің ырқымда. Кез келген ой, кез келген жаман ойды. Соң екінші жолы деп үрдедім, кетпеді. Үшінші жолы прям ана серфинг деген бар ғой, бүйтіп сырғанайтын таяқ. Көрген шығарсыңдар, немеді да? Сырғанайды, толқын. Негіз толқын көтеріледі. Аспанға дейін көтерілмейді, көп болса 1 метр, 2 метр көтеріледі, не істейді? Құлайды. Қайтадан адамның бойындағы сезім сол сияқты, жаңа келді ме құмарлық сезім. Көтеріледі, сол кезде бақылап отырасың. Сен айтасың, мен толқында келе жатырмын. Жаңа темекі тартам деген нәрсе, ішім жыбырлап, қолым нетіп, қолым тура әкетіп бара жатыр. Бақылайсың. Прям темекіні ұстап тұрып бақылауға болады, үштікке. Тыңдап отырсыздар ма? Бақылайсың, бірақ қарсыласпайсың. Жоқ, тартпайын демес, не болады екен деп сыртынан. Иттің баласы қай жерге дейін барады екенсің деп. Көтеріледі, бірақтан кейін түседі өзінен өзі. Жаңа толқынмен өзің ойлайсың, мен серфингте келе жатырмын, тақтаймен көтеріліп келеді, тарт, іште тартпадым. Қарсыласпайсың, не болады екен? Түсті. Соң бірақтан қарасаң, денеңдегі құрыс-тұрыс бәрі кетеді, бақылап отырасың. Қайтадан көтеріледі. Қайтадан давай, түк етпейді, бір-ақ рет. Уже азайтып бара жатсың, 1 рет тартасың, екінші уже 2 сағаттан тартпай-ақ қойсаң болады. 1-2 затяжка тастап тастай саласың. Жоқ дейсің, ақырына өзіңді өзің бақылап тұрасың. Денең қай жерің нетіп тұр, ішің құрысып тұр ма, жағың құрысып бара жатыр ма, денеңді просто бақылайсың. Болды. Содан кейін бірақ бәрі тартып қоясың артынан. Бірақ қарасаң, қазір бір пачка тартып тұрсың, 3-4 күннен кейін жарты пачкаға түсесің. Бірақ осы неменен үнеміңді өзің. Бірақ қарсыласпау керек. Кәмпит жеуде сол, тәтті жеуде сол, Инстаграмда отыруда сол, жаңағы PlayStation'да отыруда сол. PlayStation, түсініп отырсың ба? Ойнайын дегенде айтасың, 10 минут көп керек жоқ. Өйткені білем, бүгін ойнамайым десең, ішіңде страшно соғыс болады. Хайуани миың тартады тұрады. Хайуани миды алдысаң, кездегі адамға айтшы, 10 минут тұра тұршы десең, 10 минут шыдайды. Келісесіздер ме? 10 минут шыдайсың деп, өзіңді өзің мына адам миыңа айтасың, 10 минут шыдайыншы, 10 минуттан кейін ойнайын. Бірақ бәрібір ойнайсың. Бірақ уже 10 минут бұрын сен айтсаң, бір уже 10 минут, одан кейін жарты сағат нетесің. Түсінікті ме? Істеп көресіңдер ме? Істеп көресің бе? Хотя бы 10 минут бос кеткен унитаз қағып жатқан уақытыңды пайдалы іске жұмсайсың. Осы арқылы қаншама өзіңе, ағайын туғаныңа, балаңа, әкеңе, шешеңе жақсылық жасай аласың. Хотя бы осы нәрсені.